Бүгінгі күнге тағы бір пост жариялауға мәжбүр болып тұрмыз. Енді қазір мен Түркістан облыс ауданы сотының алдында тұрмын, сот процесінен таңдамен. Яғни екі сот отырысы болды бүгінге. Біріншісі кешегі сот отырысында, төрті күнгі сот отырысында мен судьяға қарсылық танытқам, қорғаушым да қатыспады. Енді судьяға қарсылық танытып, неден сот залынан шығып кеткен жайым болды. Яғни мені Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 653 бабы бойынша мен құқық бұзушылыққа бүгін айыптаушы ретінде тартты. Сот процесі болды менің тарапыма. Бірақ енді судьяның абыройында, арында болды ма, маған құқық бұзушылық туралы ескертумен шектелдім. Бірақ негізі заңда сотқа құрметтемеушілік деген 653 баптан бірінші тармағы бойынша маған 20 айлық есептік көрсеткіш айыппұл не 5 күнге қамауға алу керек болатын. Бірақ судьяның әрекеті дұрыс болды ма, әлде біздікі заңды болды ма, соған байланысты мен тек қана ескертумен шектеліп отырмын. Ескерту қаулы шығарды. Екінші сот отырысы, яғни кеше біз судьяға қарсылық танытып шығып кеткен, сол қарсылықты қарадық. Яғни қарсылық ол қанағаттандырусыз қалды, ол ясный тірлік, сондай болатын процесс қой. Қарға көзін шықмайды деген. Біздің уәжіміздің барлығы қалдырылды. Яғни бүгінгі сот процесінде енді менің басында бұл негізгі айтатын себебім барысы, әңгіменің барысы деп айтқанда, мынау сот тарапынан маған қысым сот тарапынан болып жатқан жоқ сияқты сықылды болды. Бірақ күдігіміз бар. Менің қолымда барлық еңбек дауы бойынша барлық құжаттың барлығы біздің жақта. Мен оны жеген сенімдіміз. Өйткені Түркістан облысы Ордабасы ауданы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы жалпы білім беретін мектеп директоры Төлтөбай Балжанның жасаған бұйрықтары, хаттаманың барлығы заңсыз. Еңбек инспекциясының 3 нұсқамасы бар, 3 жауап хаты бар. Жоғары тұрған 5 мекеменің еңбек инспекциясының сапаны бақылаудың және одан кейін білім басқармасының, кәсіподақ комитетінің, аудандық білім бөлімінің 5 мекеменің жауап хаты бар. Яғни 22-ші бұйрықтың заңсыз шығарған, еңбек заңнамасын бұзып шығарған туралы жауап хат бар. Енді жауап хат болса да соттар осындай әрекет жүріп жатыр. Бірақ қысымның мен бүгін айталамын деп қазірше айталам, бүгінгі сот процесі бойынша маған қысым аудандық сот тарапынан болып жатқан жоқ шығар деген ойда және күдікте болып тұрмын. Енді қысым қай жақтан болатын әрі алдынан белгілі болар. Бірақ қазір таңда маған осындай әрекет жасалды. Заңды не заңсыз екенін оны сот процесі білдірер және одан кейін алдындағы мен бүгінгі шешімді алып болғаннан кейін сот несіне еңбек кодексіне, қылмыстық процесстік кодекстерге салып көреміз. Кімкі заңды болды, кімкі заңсыз болды деп. Енді жаңа айтып отырмын ғой, судьяның әрекеті заңды болды ма, не біздің әрекетіміз заңды болғаннан кейін тек қана ескертумен ғана шектелген шығар деген ойдамын. Қош сау болыңыздар, қазақ елі.